Жаңа өзендік зейнеткер теңіз бақалшақтарымен түрлі бұйымдар жасап шығарады. Ол қалдықтарымен жұмыс жасаудың қыр-сырын меңгерген Дина Дүйсенбаева. Шебер сүйіктісімен айналысу үшін арнайы теңіз жағалауына шығып, түрлі түсті тастарды жинайды. Келесі сюжетте толығырақ. Былайына тұрған люстра, былайына лампылар бар еді. Лампылары тез күйіп кетіп тозғаннан кейін орнына басқа люстра қойдық та, мынаны қоқысқа тастауға көзім қимады. Бұл жоқтан бар жасайтын 61 жастағы Дина Дүйсенбаева. Зейнеткер теңіз бақалшақтарынан ерекше үй интерьеріне қажетті әдемі дүниелер жасап шығарады. 10 жылдың ішінде сүйікті ісіне айналған теңіз тастарынан 60-тан астам көздің жауын алатындай бұйымдар жасаған. Әсіресе құмыра сырттарын әсемдеп, моншақ араластырып өрнектейді. Зейнеткерлікке шыққасын қолым бос уақыттарым көп болады. Содан тиімді пайдаланып, үйде қолда бар материалдардан осындай әдемі дүниелерді бұйымдарды жасаған жақсы көремін. 2014 жылы интернеттен мен ракушкадан жасалған дүниелер көрдім. Сосын баяғы жинап әкелген ракушка есіме түсті. Әдемілеп жабыстырып, кепкеннен кейін сыртын лактеп, сосын әрлеп, ол лактегенде ол прочность береді, одан кейін сырты жылтырап әдемі дүние болады. Сосын өзім қызығып, үйде әдемілеп қолыма түскен бұйымдарға фантазия келді да, не жасасам болады деп. Сосын жаңада айтып өттім, осындай әдемі дүниелерді жасап, бірақ көбісін мен біреу келсе сыйлыққа бере салам, болмаса мына немерелерімнің садиктеріне, мектептеріне, қолөнер сабақтарына подарить етіп жібердім. Мына жерге жабыстырайық. Кішкентай жұқасын молодец, как раз алсыш. Шебер қол өнердің бұл әдісімен айналысу үшін алдымен шыдамдылық, ептілік, төзімділік қажет дейді. Бүгінде ол кез келген қалдық материалдар және бақалшақтармен жұмыс жасауды немерелеріне үйретіп жүр. Мәселен, 10 жастағы Малика аз уақыттың ішінде түстердің үйлесімділігін де үйреніп алған. Жазғы демалыста әжеміздің үйіне қыдырып келеміз. Әжем бізді теңізге шомылуға апарады. Теңіздің жағасында ракушкалар бар, сол ракушкаларды біз жинаймыз, оларды үйге алып келіп жуып кептіреміз. Әжеммен бірге ракушкаларды әдемі бұйымда жасаймыз. Жасаған бұйымдарымыз бізге ұнайды. Мен өскенде дизайнер болғым келеді. Әдемі бұйымдарды өз қолымен жасап, үйлерді безендіргім келеді. Мен өзі негіз ысырапшылықты жаман көрем. Үйді ремонттаған кезде мына ванна шықты, детский ванна. Сосын қоқысқа тастамастан бұрын айттым, бұны әп-әдемі дүние. Одан да бір әдемілеп, қазір сыртқа гүлдерді егіп қойдым. Сондықтан ойладым, бұсын баяғыда осы кафелдердің сынықтарына мозаика жасайтын еді. Қалдықтармен жұмыс жасауды алдына мақсат қойған Дина Дүйсенбаева кафель қалдықтарынан және гипстен де түрлі бұйымдар жасап шығарады. Алдағы уақытта үй ауласын көгалдандырып, ландшафты дизайнды қолға алмақ ниетте. Гүлайна Мерген, Нұрсұлтан Өскінбай, Дидар.